Қазақстанда жасалған аккумулятор Қытайда да үлкен сұранысқа ие. Отандық өндіруші тек шығыстағы көршіміздің өзіне жылына 700 мың аккумулятор сатуды жоспарлап отыр. Қазірдің өзінде қытайлық компаниялар қазақстандық өнімді Бейжіңнің сауда орындарына ғана емес, интернет арқылы да ала бастады. Қайнар компаниясының Қытайдағы негізгі серіктесінің Бейжің қаласында 10 шақты дүкені бар. Оның үстіне өнімді көптеп жарнамалау және сату көлемін арттыру үшін ғаламторға басымдық бермек. Қазақстандық тауарды Қытай нарығында саудалайтын компания өнімді жеткізіп те береді. Олардың айтуынша, біздің елде шығарылған аккумулятордың сапасы өте жоғары, сондықтан оны жақсы бағада өткізіп, тұтынушыларға жоғары қызмет көрсету керек. Біз бұдан бұрын Үрімші жаққа 803-тік сатқанбыз. Әрі Қытай арқылы Африкаға да 5-600-тік жасатты. Одан осы рет 10 мыңшылық кіргіздік, 10 мыңшылық тексеру барысында ерекше жақсы өнімге болды. Енді құдай жоспарымызда осы бүкіл неменеге, бүкіл Қытайдың нарығына бірінші партиясы, келесі бірінші партиясы 20 мыңшылық кіргізбекшіміз. Әрі жылына 700 мыңшылық құлшынамыз, сөз жеткізіміз керек. Енді жалпы біздің өзіміздің 3 миллион бір жылдық өніміміз. Осыны 3 жыл ішінде бүкіл Қытайға сататындай жоспар жасаймыз деп отырмыз. Қазақстандық өнімді Қытайға әкелмес бұрын ішкі нарықтағы сұранысты зерттеп сараптама жасадық. Сонымен қатар бірнеше рет өзіміздің өкілдерді өнім өндіруші компанияға жіберіп, нақты жағдаймен таныстық. Қытайда аккумулятор өндірісі жақсы дамыған, алайда біздің нарық өте үлкен. Сапалы тауарға сұраныс бар. Қазақстандағы аккумулятор суыққа төзімді, өзге тауарлардан сапалы болатынына сенімдімін.